Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы көшетегі бойынша корпоративтік экологиялық акция өткізді. Шараға компанияның 300-ге жуық қызметкері қатысты. Олар Елордадағы Сауран көшесінің бойына және Әлихан Бөкейхан атындағы нөмір 76 мектеп лицей аумағына ағаш екті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың 5 жыл ішінде 2 миллиард ағаш егу бастамасын қолдау мақсатында Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы экологиялық акция өткізді. Компания қызметкерлері 600-ге жуық көшет отырғызды. Осылайша Астанада жөке, қайын, қарағай мен Сібір және Европа шыршаларының саны ұлғайды. Жалпы айтатын болсақ, есіңізге сала кетейін, президенттің осы ағаш отырғызуға байланысты үлкен бағдарламасы бар. Кезінде жарияланған 2 миллиард ағаш отырғызу бойынша. Сондықтан да осы бүгінгі біздің науқанымыз на президенттік бағдарламаның бір бөлігі деп айтуға болады. Іш-шараның мақсаты экологиялық жауапкершілік пен қоршаған ортаға қамқорлық идеяларын дәріптеу, сондай-ақ қаланы жасыл желекке айналдыру. Жалпы осы жылдың ішінде 1 миллионнан астам талдар, үлкен талдар бар егілетін болады қалада. Бұл акцияға тек қана мына Қазмұнайгаз компаниясы емес, жалпы мына қаладағы бизнесте қосылып отыр. Сондықтан бұл президенттің тапсырмасы толығымен орындалатын болады. Бізге осындай жағдай жасалып жатқаны бұл керемет. Үлкендерден үлгі алып, бізде осылай еңбекке баулып жатырмыз. Жалпы Қазмұнайгаз ұжымына, сонымен қатар Астана әкімшілігіне үлкен алғысымызды білдіреміз. Қазмұнайгаз болашақта бұл игі бастаманы дәстүрге айналдыруға ниетті. Әлішер Әли, Артур Гашняков, Хабар 24.